Друзья, мы продолжаем обсуждать и говорить о теме о беспределе в женской сборной по вольной борьбе, где сейчас вице-президентом Федерации греко-римской вольной борьбы является госпожа Гузель Манюрова. В прошлом выпуске я вам сказал, что у меня будет в студии очень интересный гость, у которого есть интересная информация по этой теме. Если вы не в курсе, буквально несколько дней назад у нас вышел выпуск, который так и назывался «Казахов обманули. Этого никто не ожидал». Вот здесь вот будет этот выпуск. Обязательно его посмотрите. Продолжаю, друзья. Вчера ко мне после обеда, примерно в обеденное время, позвонила девушка, и не представившись, сразу же сказала, я звоню от Гюзель Манюровой. Я говорю, ну хорошо, что вы хотели от меня? А она говорит, нет, вы меня неправильно поняли. Я, наоборот, тот человек, кто пострадал от этого всего. Ее зовут Айжан Исмагулова. Мастер спорта международного класса по вольной борьбе. Также она, кстати говоря, стала чемпионкой Азии по грэплингу в этом году. И она сегодня была здесь в нашей студии. И давайте, наверное, ее послушаем, дадим ей слово. Интервью получилось очень большое. Это настоящая исповедь, по большому счету. Она рассказала все свои обиды. Но прежде, кстати, друзья, хочу сразу вам сказать, мы открыли второй YouTube-канал, который называется ⁇ Казахстан сегодня ⁇ И там у нас будут тоже интересные темы. Обязательно заходите в наш канал. Я оставлю ссылку в описании. Я оставлю ссылочку еще и в конечных заставках. Заходите

осы сборда не болғанын өз уақытында бізге гузель манюрова 2010 жылы ресей елінен келген қазақстанның елің туын көк туын желбіретіп спортшысы боламын деп өз еркімен келген 2011 жылы бізде әлем чемпионатына дайындық болды қыркүйек айында сол сборға мені де шақырды қазақ қыздарына көмегім берсін деп ол лицензия олимпиадаға болды және де сол сборға барып мен ең басында гузель манюрованың және жаға, өз күйеуінің аты александр ұмыт қалдым сол адамдарды көрген кезде мен жағамды ұстадым Зборда шыны керек беспредел болды оның күйеуі александр ө, біз тамақшып жатқанда обед ужин қарамайды бізді селамайды, пивосын жаңағы сырасын ішіп қыздарды балағатап әрлі бері жымсап қуалап жүреді аузына келгенін жаман сөздерді айтып басында мен таң қалғанмын, кейін қазақ қыздарға айттым бұл қаяқтан келген бұл кім кісі болады деп сонда қазақ қыздары бұл жаңағы манюрова гузель манюрованың күйеу жолдасы сен үндеме деді кейін жақсы дедім арада сбор өтіп жатыр тренировка өтіп жатыр сол әлі бір қалпында қайталанып жатыр иә қазақ қыздары қой демейді иә ешкім айтпайды кезегі маған келді бір жаңа жаңағы күресіп жатсам маған бірдеңе деп жаңа балағаттады басында үндемедім кейін үшінші күні бізде игровой болды содан игровойдан жаңағы менің жамбасыма допты лақтырып мені боқтады мен сол допты жаңа өзіне не істеп жаңағы ренжіп қалып жаңағы өзіне қарсы шықтым сол қарсы сен шықтың деп мені шашынан жұлып ұрып жанағы бәрінің көзінше мені жанағы дымымды қоймай жаңағы қолымен бетінен ұрып көгеріп сол ұрып дымымды қалдырмады сол кезде бір қазақ бапкері келіп айырып қой бұл ят болады қазақтың қызы ғой деп еркектен мені да, мені ажырата алмады оның үстіне гүзел манюрова келіп сен менің күйеуімді неге сабалап жатсың деп қосымша маған жаңағы жұдырықпен жүгіріп мені ұрып дымды қалдырмады Ә, сол әйтеуір сол уақытта ә, ә, сондай төбелес болып жатқанда әйтеуір қасымдағы қыздарым қазақ қыздары айым абдельдині мен ишімова жұлдыз айырып мені өз бөлмеме апара жатқан кезде жаңағы александр гузельдің күйеуі жаңағы гузелге оршалап айтып добей деп жана екеуі жүгіріп мені артынан қуды мен қашып үлгере алмадым сол жерде мені екеуі ұстап жұдырықтап айымды да ұрды мені де кулакпен ұрып жаңағы бытшым шығарып біз содан қаштық екеуміз сөйтіп гостиницаға барғаннан кейін кешке таман гузель қайтып келіп маған угрожение жасады сбордан кетесің кетпесең жаңағы өмір бойы мен саған жаңағы қиянат жасаймын деп мен сол кезде айттым сен деген басқа елден келген адамсың сен маған қиянат жасай алмайсың мен қазақтың қызымын деп оны көре жатамыз деп жаңағы сбордан мені қуып жіберген және де екі мың он екінші жылы әлм ә, жаңағы ә, ә, азия олимпиада ә, әл, өткеннен кейін және 2012 мың жылы корея қаласында азия жаңа азия чемпионаты өтті тренерім менің главный тренер ә, жаңағы саржан бектемерович мені қайтып сборға шақырды мен сол кезде ағай мен бармаймын өйткені қазір гузельмен қайтып сөзге келеміз ол қайтып мені ренжітеді ол кісі айтқан мен сөз беремін мен сені жақтаймын ешкімге де ренжіткізбеймін деп содан мен алматы қаласына азия ә, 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 чемпионатына келдім дайындықта ең бірінші бізде жаңағы игровой болды сол игровойға келген кезде есіктен гузель кіре салып мені мына қайтып келді ма бұны неге шақырттыңдар деп шашынан қайтып ұстап менің жылып коридордан жаңағы жылқылап итеріп шығарып жіберді сол менің шашым да үстімдегі формын бәрі жыртылып сол кезде жаңағы тренерге бас керге өзінің мінезін көрсетіп қалай болса сөйлеп дөрекі сөйлеп или мені таңдаңдар или мен кетем, деді или сол осы қыз барады а ә, осы или мен барам, деді мына қыз бармайды екеумізден біреуі таңдаңыз деді сөйтіп өзінің жанағы тренерді угрожать етіп айқайлап жатты біздің главный тренер жаңағы өзіміздің қазағымыз болғасын бәрін түсініп сол кімнің қателігі дұрыс емес екенін айтып бұл біздің қазақтың қызы ол міндетті түрде бару керек деп ә, жаңағы аузын жаптыртты сол гузель манюрованың кейін екі жылы гузель манюрова бізге главный тренер болып келді біздің қазақтың қыздары бәрі де жаңағы ол сборға кірмейміз деп ол гузель манермн бірге бір спортта жүрмейміз деп бәрі үстіне ары жазып бәріміз де да сол сборный командаға келмей кеттік тренировкасыне қазақтың қыздар үстіне жазып арыз жазып отказ берді кейін бір күні жаңағы алматыда болат ағайымыз звондап тұр атын ұмытып қалдым бапкер сол кісі түсіндіріп айжан сборға кел қазір гузель қыздар жинап өзгерді айқай шу болмайды жаңағы келіп күресе беруге болады деп өзінің ұсынысын жасады Мен де өзімнің жаңағы мнениемды айттым ағай қазы барғасын айқай шу болады өйткені ол күн көрсетпеймін деп айтты қорқытты шошты, содан бері мен де қатыса алмаймын деп жа, өз ер, өз сөзімді айттым бірақ кейін ө, бардым сборға былай жақсы болды сөйлестік араластық бірақ мен өз орнымды біліп тренировкамды жасап жарысқа жаңағы қатты араласқан жоқ сол адаммен ол өзінің жұмысын жасады мен өзімнің жаңа күресімді күресіп жүрдім кейін екі мың он үште жаңағы гузель манюроваға жазған қыздар арыздарын өткен, өткен ө, сол гузель манюрова болмасын деп жазған қыздар қайтып келді сол кезде біздің көзімізше жаңағы стройда тұрғанда гузель манюрова гүлмира искаковаға күн көрсетпеді айқайлап жаңағы соған тискілеп және де сатымбекова джулияға қатты ұрысты жаңағы қатты сөйледі сүйегінен жаңағы өткізген қатты өтетін жаңағы сүйектен өтетін сөздерді айтты одан кезегі катя лареноваға келді а енді жеке ларенова туралы айтып кетейін ларенова қазіргі кезде біздің олимпийский призеры олимпиададан мына екі мың он сол екі мың он бесте гузель манюрова ә, катя лареноваға күн бермеді оны да сбордан қуып жіберді өйткені катя оның сборына қатықсы келмеді тренировкасіне қатысы келмеді әкесі екеуі жаңағы әкесінде балағаттап қолын жұдырықпен ұрып гузель манюрова оның әкесін жаңағы қуып жіберген сбордан сіз келмеңіз келмейсің да кірмейсің да деп жаңағы сондай біздің көзімізше біздің сборный команданың қыздарының көзінше сондай ол ятсыздық арсыздық қиянат жасады біздерге де жаңағы біздің жағы бапкерлерге де ә, сондықтан ә, мен қазіргі таңда гузель манюрованың қазіргі таңда бізде вице президент болғанын қаламаймын одан да ә, жаңағы айта кетейін 2015-те бізге жаңадан главный тренер қайрат сағадиев келді сол қайрат ағайымыз келгенде әйтеуір сборда ша, сәл болса да тыныштық орнатылды құдайға шүкір бәріміз жақсы дайындалдық ә, соның өзіне қарамастан гузель манюрова жағаласып тағы да россиядан кесел ирина деген үшінші номерді алып келді ол біздің салмақта болды кіші салмақта бірінші 2015 мың он бесінші оны айым абділдина қазақстанда ұтып ал екінші екі мың қазақстан чемпионатында ә, ирина кеселді мен тушеге салып ұтып алдым және де оның алдында бізде схватка жасатты италияда сасари қаласында сол жерде мен чемпион болғанмын сол жерде екеумізді тағы да сынады кім мықты екенін сол жерде де мен оны ұтып алғанмын бізге россиядан келген ә, легионерлер, легионерлер үшінші номерлер керек емес өйткені біздің өзіміздің қа, қазақтың қара көздері бар күресіп жүрген оларға сәл ғана мүмкіндік берсе біздің қазақтар жеңеді ұтады еліміздің көк туын желбіретіп әнұраны ойнатқызады және де тағы айта кетейін қайрат сағадиев туралы аға, ағайымыз бапкер сол кісі бізде келгелі 2016-та жаңағы екі олимпийский призер шығарды біреуі сыздыкова эльмира мен екінші жаңа, катя Ларион, шығарды ә, ол ә, бапкер қайрат сағадиев ол жаңағы бала кезден қыздарды тәрбиелеп осы күнге дейін оның еңбегі зор сондықтан да мен талап етемін ы одан да гузель манюрованы вице президент қылып әлде главный тренер қылғанша өзіміздің қазағымызды қайрат сағадиевті шақыртып өзінің жаңа бапкерлігін өзінің өнерін бізге жаңа көмектесіп мүмкіндігін беріп сол кісіні мен талап етемін шақыртуға қайтып главный тренер болуға екінші екі жылы мен қазақстаннан екінші орын алып қалдым бірақ әйтеуір қандай болса да мен легионерді кесел иренаны ұтып алып үйіне қайтардым соған көңілім толды мен негізі қарсымын өзіміздің қазақтарымыз көп қара көздеріміз солардың ұтқаны маған дұрыс болады 2016 жылы мен спорттан кетіп ы жаңағы декретныйға 2017 мың жылы мен қайтып қайтып келдім спортыма өзімнің сүйікті ісіме сол жылы 2017 жылы отбор азияға болды чемпионат азияға Нүркен әбдировтың жарысында қаралады деп айтты қаралған кезде бірінші ә, кім бірінші орын алады сол жаңағы азияға барады деп біздерге жаңағы ағай жаңағы сөзін берген сол сол сайыста жаңағы біз өзіміздің бағымызды сынап мен екінші орын алдым ұзақ мерзімде декретінде болғандықтан қарамай әйтеуір алланың несімен қалауымен екінші орын алдым келесі азия ә, чемпионатына дайындала бастадым Өткені жаңағы екі ә, мың жылы жаңағы февраль айында март айында азия чемпионатына сбор болды сол сборға жаңағы спорт спортшылар дайын болу керек өткені біз білмейміз алдымызда не күтіп тұрғанын сол 2018 мың қайрат сағадиев мені сборға шақыртып жаңағы дайындаламыз деп азия әзе, чемпионат азияға мен бардым барсам жаңағы бірінші номер тим а ә, эмма ә, ауырып қалыпты кейін мен айттым ә, мен бару керекпін автоматик өткені мен екінші орын алдым заң бойынша мен бару керек едім олар ә, жаңағы сөзді көбейтті сен бармайсың сен слабыйсың деді ә, жаңағы онда схватка жасаймыз деді мен сол айттым мен схватка кіммен жасаймын дедім бірінші номер жоқ үшінші номер мен жасамаймын үшінші номер ол қалай үшінші номер нұркенде ұтылған қыз қалай чемпионат азияға барады деп айттым сол кезде сөзді доғар көп сөйлеме деп үшінші номер елу ә, тоғыз килограмм қыз қыз үшінші номермен маған схватка жасатты салмағы алпыс екі килограмм болды біріншісінде мен жанағы өзімді айттым мен тырыстым схватка бермеймін деп сол кезде өзара шешті схватка бергізуге мені бапкеріме айтпаған өзара бәрін шешті былық көп болды жақта мен жыладым да олар мені морально сындырды жан жақтан сындырып түбі мен шыда алмай бірінші схватканы ұттым екіншісінде ұтқанда маған сенің схваткаң нашар сен күресе алмайсың сен әлі слабыйсың деді екінші схватканы күреспеймін дедім күресесің күреспесең жағы мәжбүрлей мәжбірле, бастады да жаңағы күреспесең кетесің деді амал жоқтан күрескен кезде мен ол қыздың салмағын ауырлығын сездім мен оларға ескертіп айттым ағай алпыс екі болмайды қоюға өйтіп даже жаңағы да жібермейді деп айттым сол кезде сен салмаққа келсең онда күреспей қой деді жан жақтан мені морально сындырғасын жан жақтан мені қысқасын мен шыда алмай жылап оларға көне алмай мен мені қысқасын ренжіткенсін мен сбордан тек қана кетуім тура келді содан мен сбордан жылап кетіп қалдым кейін ыыы мен естідім ин, инстаграмнан көрдім бұл азия чемпионатында греплингте те бар екен ол да кіріп тұр екен мен тез тез арада өзінің жаңа қалтамнан ақшамды шығарып сол греплингке 15 бес күндей дайындалып сборға сол греплингте ринат сейтназаров деген кісі көмегін берді еркін күрестен алмаған бапкерлердің жаңағы көмегін сол кісіден алдым мен сол кісі мені көмектесіп жаңағы греплингтен мен қыздар күрескен күні қыздар төрті күні күресіп кетті мен бесі күні күрестім сол бесі күрескен кезде кімнің кім екенін мен көрсеттім мені басында слабыйсың күресе алмайсың деген адамдарға мен доказать да еттім что мен чемпион азии болдым по греплингу содан ө, мен ө, бәрі болды ма қойды ма осы айқайшу шу бәрі басылды деп ойладым кейін ө, осы 2018 мың қазақстан чемпионаты шымкент қаласында өтті мен дайындала бастадым ойымда ешқандай ешқандай жаманшылығым жоқ жарысқа үш күн қалған кезде тренерлер жайлап звандап жан жақтан айтып жаңағы гузель манеров саған дифквалификация шығарып жатыр сені күрестірмейін деп жатыр деп жаңағы сөздер дыбыс сөздер шыға бастады мен ойладым одан да мен ол жаңағы мен ойладым ол мүмкін мені бармасын деп қалап тұрған шығар деп тура тікелей гузель манюроваға тікелей телефон алып звондадым мен айттым гузель манюрова дедім сіз схваткада болмадыңыз дедім сіз неге схваткаға келмедіңіз неге сіз сол жерде недоразумение болыпватты дедім әділетсіздік болыпжатты неге сіз схваткада бол мен болдым деді мен екінші этаждан қарап тұрдым деді я қарап тұрсаңыз келмейсіз ба айтпайсыз ба түсіндірмейсіз ба дедім екіншіден айттым сіз неге қазақстанға ә, екі үш күн қалған кезде маған дисквалификация қағазын жасап жатырсыз дедім неге сіздер заң бойынша неге ескертпедіңіз маған дедім сіздер заң бойынша маған қай күннен бастап мен сборныйдан кетіп қалдым сол күннен бастап негізі заң бойынша қағаз шығарылу керек что дисциплинаны мен жаңағы дұрыс ұстамадым деген мен ешқандай қиянат жасаған жоқпын мен спортсмендермен төблескен жоқпын мен адам өлтірген жоқпын маған сондай дисципли... ә, жаңағы дисквалификация жасайтындай ыыы ойына келгенін жасап жатыр негізі гузель манюрова қараңдаршы ыыы жарысыма екі күн қалғанда дисквалификация қағазын шығарады мен сол кезде айттым ы жаңағы гузель манюрова сіз енді бәрі сіздің қолыңызда ғой дедім маған бір мүмкіндік беріңіз дедім мені жаңағы менде қазақтың спортшымын сіз сіз россия елінен келіп бізге көмек беруге келдіңіз сіз бізге күрестен тәрбие беру үшін келдіңіз осы жақа қазақтың қызын көтеру үшін ы ә, сондықтан да мен айттым сіз ә, маған ә, мүмкіндік беріңіз деп айттым ол кісі маған бүйтіп айтты айжан мен саған ес кезінде есіңде ма кезінде айттым мен сені күрестірмеймін деп айттым қазір ә, балаңды екі балаңды бағып одан да үйде отыр деп жаңағы маған осындай условия берді және тағы да екі қызды айтты Таня ә, таня богатюкты да мен қазір айтам, ол күреспейді ол да қазір шығып жатыр деді мен айттым сіз кімсіз дедім сондай біздің біздің өмірімізді шешетіндей дедім осы күрестің арқасында дедім мен 15 жыл болды дедім жаңағы осы күрестің арқасында бұл менің еңбегім дедім бұл менің жағы наным бұл менің екі балаларымның наны мен күрестің арқасында осы балаларымды бағып отырмын дедім сіз кімсіз біздің өмірімізді шешетіндей дедім сол кезде оның сұра оның маған жауабы деген сен күреспейсің деді сен кәрісің деді сондықтан да мен рұқсат етпеймін мен бәрінді жасаймын сені күреспеу үшін деді мен айттым ал сіз ше сіздің жасыңыз қырықта дедім сіздің жасыңыз қырықта бірақ сіз әлі күресіп жүрсіз біреу сізге жаңағы сіз кәрісіз деп айтты ма дедім сол кезде сөзді доғарайық деді сен күреспейсің мен қағазды алмаймын деді мен қайтармаймын қағазды деп трубканы қойып тастады кейін мен ерінбей қазақстанға бардым ерінбей жаңағы арттарынан барып мүмкін бұлар мені алдап тұрған шығар мүмкін бұлар мені күрестірме күрі, жаңағы салмаққа өлшенбесін деп тұрған шығар деп үмітімді үзбедім құсман ағайыммен барып ақыры жаңағы мені күрестірмеді иә мен түсінемін гузель олимпийский призер сондықтан бәрі сыйлайды біздің елімізге медаль алып келіп жалғыз ол емес бізде әлі екі қыз бар катя ларионова мен эльмира сыдыкова бар құдай қаласа біз де жетеміз бірақ бізді жеткізбей тұр осылар жетпесінші деп біздің қазақтың қыздарына тәрбие беріп осы қыздар жетсін деп келіп тұрған жоқ гүзель манюрның ойы оның ойы біздің қазақтың қыздарын сындырып біздің қазақ осы қазақстанда ақша жасауға келді және де біздің қазақтардың қыздарын сындырып күрестірмей күрістір, жол бер, бермей етен кейінгі кезде біздің қазақтың неге дегенде, қыздары неге шықпады дегенде россиядан дайын қыздар алып келгісі оның ойы сода неге сіздер шамалы жан жағымызға қарамайсыңдар бізде қазақтың қыздары жаңағы шетте тыс қалып тұр неге біздің қара көздеріміз жылап жүр оның ішінде қиянат көрген гузель манерадан мен физически да таяқ жедім морально мен мені күрестен сындырып тастады мен айта кетейін мен жетім емеспін менің әке шешем бар менің бауырларым бар менің екі балам бар менің елім бар менің қазақ жерім бар мен қазақстанда туылған қызбын сондықтан да мен жетім емеспін мен сіздердің қолдауыңызды сұраймын біздің жаңа қазақтың қыздарын көтеруіңізді бізге де бір мүмкіндік берс, бер, беріңдер біздер шығамыз алла қаласа біздерге де қараңыздар біздерге де көмек беріңіздер қазір ол мысалы гузель манюроның орнына одан да жаңағы қайрат сағадиевті алып келіңіздер ол өткені тәжірибелі бапкер олимпийский призерларды шығарған сол кісінің орнына қойыңыздар қандай да болмасын ол біздің өзіміздің қазағымыз Ә, және де айта кетейін осы ә, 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 міне осы ә, кесірнен кесірінен мен жаңағы ешқандай зарплата да алмай қойдым айта кетейін бұл сол гузель манюрын кесірінен соның бұйрығымен қазір мен зарплата да алмай жүрмін ақтөбе облысынан өйткені заң бойынша мен қазақстанда отқан жоқпын осының бәріне гузель гузель манюровның кінәсі спорт управлени спорт управлениенің бастығына бардым мейрамбек ағайымызға мен түсіндіріп айттым мен 15 жыл болды осы еңбек етіп жүргеніме ақтөбе облысына неужели менің еңбегім жоқ дедім неужели мен жаңағы менің жағым еңбегімді бағаламайсыздар осы 15 жылдан бері мен бір жағы, 15 жылдан бері медаль әкеліп жүрмін қанша дүркін қазақстан чемпионы болдым ересектер арасынан азия чемпионы болдым неге мен еңбегім бағаланбады ма сонда дедім неге маған бір мүмкіндік бермейсіздер деп айтқанда заң бойынша сен қазақстанда ұтқан жоқсыз деді жақсы дедім мен зато грепплингтен чемпион Азия болдым а ол не олимпийский вид спорта деді Не неолимпийский вид спорта болса ол азияға кірді азия чемпионы болдым сол кезде олар маған бүйтіп айтты не олимпийский вид спорта болғасын зарплата төленбейді деп айтқан жақсы дедім мені бүткіл зарплатадан қалдырды сонда мен еңбегім қайда мен азиядан 2012 мың он екінші ересектер арасынан чемпион призер азии болдым грепплигтен призер ази болдым призер ази болды. мен сонда кім үшін бірінші өзім үшін дайындалып жүрмін және де екінші халқым үшін ақтөбе облысы үшін мен еңбек етіп елімнің көк туын желбіретіп жүрмін сонда мен еңбегім қайда мені бүткіл зарплатадан айырды үйімнен айырды мен қазіргі таңда екі баланың анасымын мен қазіргі таңда ә, квартира квартирада жүрмін Я зарпатым жоқ я үйім жоқ я күресім жоқ соның бәріне гузель манюрова кінәлі сондықтан да мен айта, айта кеткім келіп отырғаны гузель манеронның мысалға деген россиядан қыздар алып келіп жатқаны сол ақшаны бізге берсе, біз бізге берсеші біз не күреспейді деп ойлайсыздар ма біз ұтпай бізге мүмкіндік берсе жағдайын жаса біз неге ұтпасқа біз неге жаңағы еліміздің көк туын неге жа, ол кісінің бұйрығымен ол ойына келгенін жасау керек күйеуінің жүрген жүрісі анау біздің қазақтың қыздарын ұрады унижать етеді балағаттап сөйлейді тем более ол біздің қазақстанның гражданині емес ол россияның жаңағы несі бізге ол кісінің ешқандай жаңағы несі да жоқ қатысы да жоқ бірақ біздер сондайға біздің қазақтар сондайға мүмкіндік беріп жатырық ол біздің қателігіміз сондықтан да мен гузель манюрованы үйіне қайтсын деп сұраймын одан да үйіне барып шалқиып сол россияда жүрсін неге біз біз о, осылай өзге елден келген жаңағы қазақ әйеліне біздің қазақстанда шалқиып жүргенің бізді унижать етіп ақшаға бола бәрін жасап ақшаға бола сатып алып сондай мүмкіндік беріп жатымыз, біздің намысымыз қайда осы уақытқа дейін россияның қол астында тұрып келдік қой жетер мүмкін өзіміздің қазағымыз шықсын өзіміздің қа, қазағымыз отырсын вице президент болсын главный тренер болсын біз өзіміз шығамыз құдай қаласа біз өзіміз ұтамыз әлде қалай біз көрсетеміз тек қана бізге мындай унижать етіп бізді жанағы неге адамға санамаған әйел адам керек емес оны еліне қайтару керек қандай да болса да бұны еліне қайтсын мен өзім оған өзім де айтып отырмын оның бетіне де кезінде өз еліне қайтсын гөзел Манюру. Өткені өйткені ол өз елінде сыйыспаған адам ол өз елінде оны сыйдыртпаған адам біздің елімізде ол сыймайды түбі түбі осының мына шындықты айтсам түбі осының жаманшылығының жасаған бәрі арты шығыпжатыр міне сондықтан да ө, ол үйіне қайтсын ә, мені жанағы көңіл бөліп тыңдағаныңыздарға көп рахметімді айтамын менің ат, ә, атым айжан исмағұлова қызы. Ну что ж, друзья, эта информация к размышлению, на мой взгляд, если это все правда, что нам рассказала Айжан Исмагулова, это, это просто какой-то беспредел. Я не знаю, как к этому еще относиться. Никаких комментариев а, от госпожи Гузел Манюровой не поступало. Она мне не говорит, там, допустим, по той теме, что говорил Бахачан Кокбаев, что это неправда, что он врет, что он интерпретирует все эти факты, там, допустим, или ситуации в угоду своих личных интересов. Ничего такого она не говорит. В любом случае, мы ждем комментариев от госпожи Гузель Манюровой. Телефон она мой знает, как я говорил в прошлый раз. Гузель, звоните, милости просим, давайте общаться. На этом наш сегодняшний выпуск подошел к концу. Обязательно подписывайтесь на наш, на наш канал, ставьте пальцы вверх. С вами был Сула, всем пока, Аривидарчи.